Дагы сүлтөр экран көрүнүп тур. Болды? Ендеше. Нормально. It shares information about the quantity of graduates of UC Berkeley in 3 different medical specializations is shown in the given bar chart. Shown in this. Экранымыз көрүп турган жок. Okay. Overall, it can be seen that all professionals' numbers will increase over time. The majority of graduates are dermatologists. It is predicted that the statistics will be relevant for another years. Okay, хорошо. На жерде будет лучше, если там additionally class деген сияқты. Moreover, furthermore деген сияқты нәрселер қосылған дұрысырақ болады мөлшерлерге. Хотя бы бір жерге, да? In 1980, the number of alumni was really few, was really small. Осылай айтылатын еді жалпы, was really few деп. Олай айтылмайтын еді көбінесе, was really small, was really low деп айтуға болады. Okay. Including only oculists and dentists, showing to but oculists remain the same емес, типа the number of oculists деген дұрысырақ болады. But the rate деген дұрысырақ болады, the rate of oculists remain the same. In 1950, dermatologists quantity got 500 scholars, got to 500 scholars, and it became 500 scholars in board. And the highest amount of dentists was in this year, peaking nearly at нақты бір санды айтқан кезде осыларды қолдану керек, типа нақты бір осы линияда, то есть қазір өлшем мысалы 0-ден 1800-ге дейін осы линияда нақты бір точканы айту үшін at немесе to тағы 10 деген сияқты соларды қолдану керек та. Потом nearly at 1250 students between 1990 and 2010, measures of dentists plummeted and fluctuated and stopped at 700,
and dermatologists' number doubled and barely reached the peak. However, the bar of oculists slightly decreased. Mhm. Хорошо, тема. The line chart demonstrates the changes in annual wages of certain professionals. Over 15 years. Apparently, salaries of all experts are raised over the whole period. Мына жерде бір ғана не тұр, тағы бір ақпарат қосқаным дұрысырақ болады негізі. Қандай қосуға болады? Мысалға, мына жерде көбісі көтеріліп кетіп отыр. 2011-де. Specifically, in 2011 is where most of salaries are raised in the time. Is where most of salaries start increasing dramatically деген сияқты. Жылдарды overviewға қосса болады ма? Мен сол қосуға болмайды деп қоспадым. Я негізі ол да бар. Sorry, ұмытып кеттім. Былай істеуге болады негізі. Осыны айтып, типа, salaries of all experts деп айтудың орнына, мынау екеуі өсіп отыр, то есть үшеуі өсіп отыр, типа, қызылдар қайсы, data scientists, software engineers, and the mechanical engineers, ба жоқ, computer engineers, salaries of осылардікі are increasing over this period, and those of other two majors, или там professionals, remain almost the same деген сияқты да. Примерно сол не қалады да. Просто осыны айта салуға болады. Ну, примерно бірдей болғаннан кейін да. Сол хотя бы екі ақпарат айтсаң, не болады, сөз саны көбейеді да. Окей. Мына жерде қанша сөз болды? Кажется, 177 ма сондай? Или қазір қарайыншы. Егер, по идее, 150-ден асып тұрса, тогда нормально, хорошо. Мына жерде data scientist salaries индекс емес, просто salaries where деп айтасың болады. Просто ана жерде сандардың несін жазбаған, типа юнитін жазбаған, типа жай сандар кесе береді да. Ема, дұрыс. Сонысы бар екен.
негізі мына молдықтар жерде ғой мыналар. Типа annual salary. Окей, бадам. хорошо, тұра бер. Мына Salaries жерде indexes. 204 сөз екен. Окей, хорошо. Data scientist salaries index was 75 in the following 6 years. This number doubled in 2011, and in 2011 it reached its peak, showing nearly 200. Окей, хорошо, мына жерде бірінші IC. In the following year, the following 6 years деген, но екінші IC басталды. Ja. И екеуін просто and-мен бөліп тастауға болады. Или and деген қайталанды, но осы былай бөліп, жаңа точка қойып, жаңа сөйлем басталды. In the following 6 years, this number doubled, and in 2011 it reached its peak, showing nearly 200. Starting point of computer engineers' yearly income was approximately 35, and it slightly increased until 80. Until I missed 280 in 2007. Лучше мына жерге until қоя салу керек. Соған дейін өсті ғой. 2007 жылы резко былай өсіп кеткен жоқ, кажется. Да? Солай ма? Computer engineers. Yeah. It slightly increased to негізі мына жерде and by лучше будет мына жерде it had slightly increased деп айтқан. Past perfect қолданылды ше. And by 2011 it had remained it had stayed the same. Типа өткен шақта бір мысалы 2011 болып тұрса, соған дейін осылай бір неге қалыпта келді да. И осы моментті past perfectпен айта салу керек негізі. Потому что past perfect осындай жағдайларда қолданылады. Окей. И еще мысалға тегістік дегенді қалай айтуға болады? Не дегенді? Тегістік дегенде. Тегістік. Тегіс, то есть өзгермеу. Платау деген сөз бар еді. Experienced a plateau. Yeah, until experienced a plateau until 2011. Или had experienced a plateau until 2011. However, the last point жоқ, негізі мынау айтқаным да дұрыс, просто вариант ретінде айтып жатырмын. The last point of it is 170, so it boosted till so it boosted till 2015. Both of these lines have never been decreased, only if it wasn't frozen in one place. Only if they емес па? Мына точно. Weren't frozen in one place. Unlike two previous mechanical engineers index dropped from 80 to 20, and lasted in 20 from. Okay, хорошо. However, it reached 90 in 2015. Civil engineers and software engineers were on 50 and 40.
Being parallel to each other. Okay. Being parallel again. Хорошо. Between 2011 and 2013, software engineers' wage skyrockets until it reaches skyrockets to 225. However, a measure of civil specialists injured and injured деп айтылатын да басқа жерде көріп педім injured дегенді бір қалыпты дегенді деп айтуға бола ма injured дегенді чат GPT-ден қарасам солай шықты. Но кажется, не подходит, бірақ білмеймін. Басқа сөз білмей қояды. Remain the same. Had no changes. Experienced a plateau. Или had no ups and или okay, все буквально. And only in 2014, it grew a bit, indicating exactly 75. Хорошо. Негізі үлкен прогресс бар негізі осы ісі жазуында. Егер осы мынау майда жерде қателер болмаса, осы негізі нормально жинауға болады. Айта кететін нәрсе. Мысалға, мынау уақыт болса, қазір өткен шақта бір какой-то таймстемп бар, допустим, 2011. И соған дейін бір нәрсе өсіп келе жатса, енді түсіп келе жатса, соны had пен айта сал. Had increased, или had decreased, или had experienced a plateau, had no changes деген сияқты да. Вот. Осы нәрсені қолдана сал, немесе was деген, то есть past continuous бар еді, past continuous. Соны қолдана сал. Это хорошая возможность. Негізінен бірінші солай болу керек. Екіншіден өзіңнің тенстарды қолданылатынды көрсете аласың. Осылай. Потом тағы қайталанған қателер. Өтірлер да, кажется. Ja. Introductory phrases бар ғой. Содан кейін. Ал in, например, 2011 десем, оның алдына или содан кейін қою керек, я точно, прям? Типа сөйлемнің ішінде болса ма? Я. Я, негізі, хотя бы одан кейін қойылу керек. Мысалға мына жерде ұмытып кеттім айтуды. And in 2011, it reached its peak. Деген сияқты. Мына жерге негізі қою шарт емес еді, но онша қате болмайды. Between 2011 and 2013, мынау дұрыс. Главное, есте сақтау керек нәрсе, осы сөйлемнің басына келетін болса, үтірмен бөліп жету керек. Сөйлемнің ортасына келетін болса, егер прям, мысалы, fanboys, потом одан кейін келіп тұрса, тогда үтір қою керек. Ал егер былай сөйлемнің ортасында тұратын болса да, просто рандомный сөйлем ортасында тұратын болса, интерраптор сияқты екі жақтан үтірмен қоршауы керек. Сосын параграфтарға бөлгендер нормально ма? Типа рандомный нелер, рандомный емес, ладно. Бір 2-3 неден бөліп алдым да, и типа қайсы түспеді, и қайсы типа түсіп бір орында тұрды, солай бөлдім. Ата білмеймін мен бес нені қалай бөлуге. То есть мынау бізде онша өзгермегендер ма?
типа көтерілмеген жерде. А біріншісінде там 2 лайн, которые даже астыға түспеген, бірақ тек қана үстіге бара берген. Иә, оны, значит, айту керек та нақты. Мына жерде бірінші сөйлемде 2001 деп айтып кетудің орнына айту керек. Considering uh, salaries that were rising throughout the period, и ары қарай жалғастыра бер. Түсінікті Анау ма? бірінші параграф соңғы сөйлемде сөйтіп жаздым да, бірақ оны типа алдына қарай жазу керек пе еді? Типа both of these lines деп жаздым ғой. Иә, бірінші неге бастау керек еді соны? Бірінші сөйлемде айту керек еді соны. Жақсы. Былай оқып жатқан адам уже оқып бастаған кезде түсінеді да, все, мына жерде осындай информация кетеді қазір. Так, қалай еді осы? The given diagrams depict percentages of the citizens where they opt. Sorry. Depict percentages of the citizens where they opt to get paraphrasing сәл біртүрлі оқыды. Бірінші сол тасктың алдындағы сөйлемнің өзі біртүрлі ма, білмеймін, дұрыс түсінбедім қалай істелгенін. Типа 3 түрлі ел бар. И сол елдерде популяцияның, то есть адамдардың қанша бөлігі осы Walmart таңдайды, то есть grocery деген не ғой, продукты ғой ше. Сол grocery'ді қай жерден алуды жөн көреді. Біреулер Walmart, біреулер Tesco, біреулер Aldi. Grocery деген Иә. Бірақ анау типа illustrate portions of populations and where they choose to buy groceries дейді да. И типа білмеймін, менікі тоже соны парафрейз жасағанда тоже біртүрлі болып қалды содан кейін. Окей. Қалай айтылу керек еді бұл сен ойыңша? Негізі мыналарды мен құрастырамын ғой, негізі сұрақтарды. И по идее мыналарды дұрыс аламын да мен. Бәсе, қате ма, қалай емес? И нормально. Код. Типа Бәсе, айтып қалу керек әйтеуір. Әйтеуір, Айгерім. типа орысша айтқан или қазақша айтқанда былай, типа мынау мен вот portions of the population и где они покупают продукты дегенді, білмеймін, как-то бір сөйлемге ма, типа ана жерде n прям бөлініп тұр ғой. И типа показывают, например, процент того, где люди больше всего покупают там продукты деген сияқты бір сөйлеммен ба, или не знаю. Или былай жасақшы. The diagrams below illustrate preferences of the population when it comes to buying groceries by country, десек қалай? Вот шығар, білмеймін.
бір мен жазылатын еді, екі айырма. Осылай ма? иә, или там preferences of people in markets десе болмай ма? Типа, About markets деп па? Preferences of people about market. In деген сәл бір түрлі болып қалса. About типа, markets. preferences деген предпочтение в, типа, супермаркетах деген сияқты бір, то есть preferencestан кейін жазса болмайды да сразу. Illustrate people's preferences in markets па? Ну, типа того, что. Хорошо. Markets деген сәл обширный сөз үшін негізі. Или places to buy groceries. Preference in деп айтылатын еді негізі. Көріп педің осындай сөз. Preference about деген сәл более-менее келетін сияқты. Рүзей, сен қалай ойлайсың? Білмеймін, ойлап жатқан жоқпын. Ондай көрмегем, или мән бермегем. Мен бірақ preferences about'ты байқаған шығармын, бірақ қалғандарын. Да, просто preferences when it comes to choosing where to buy groceries деп болды. Иә, можно да. Choosing where to buy groceries. Окей, хорошо, осылай өзгертемін. Okay, хорошо. Overall, comparing these illustrations, it is clear that every country has different preferences that the most part of residents use. Or different preferences that the most part of residents use. Of residents, citizens емес па? Екеуі бір нәрсе емес па? Resident деген тұрушы, тұрғын деген мағына келеді. Citizen деген гражданин, азамат. Окей. And Switzerland showed the highest percentage of options that are being used mainly. Так, түсінбей қалдым уже. Showed the highest percentage of options. Бір күшті нәрсе үйретейін ба? Осындай моменттерде ше, мысалы осылай. Нереально көпшілік бір нәрсені қалап кетсе да. Не болды ғой? Вокстарда мысалы байқаған шығарсыңдар. Polarized деген сөз болды. Yeah. So, and Switzerland showed polarized results деген сияқты да айтуға болады. Switzerland showed polarized results. Типа бір жаққа қарай ауып кеткен. Окей. Мына жер просто түсініксіз болып қалды.
сол үшін айтып жатырмын. Considering the USA's measures over a third of the country chose Walmart and a little less than that. Chose Tesco and Albertson. Both showed approximately 20%. мына жерде лучше будет, если мы былай істейміз да, былай м-даш қойып тастаймыз. Или қос нүкте қойып тастаймыз. Потому что мынау новый оси болып тұр. И мен түсініп тұрмын, что мына бөлік кішігірім объяснение болып тұр, да. И лучше будет осылай қос нүктемен. The least popular market is Aldi, 7% of the total. Хорошо, тема. Не үшін мынау болмайды, типа үтірмен қойып тастауға. Потому что ішінде subject те verb те бар, да. Appositive phrase сияқты қалдыруға бола ма деп ойладым, бірақ ішінде екеуі де subject те verb те тұр, да. Негізі appositive'тің ішінде бір ғана subject болады дейші. In England, barely half of individuals are inclined toward Tesco, and 30% of them choose to buy groceries from Aldi. Walmart is quite less popular than in the US. Chose quite less popular than in the US, but still takes 14%. Хорошо, sorry. Так, but still takes 14%, unlike Albertsons. It is really low compared to the USA and Switzerland, showing 1%. Мынау ит деген түсініксіз болып қалған. Не нәрсе екен? Мынау хотя бы былай қосып жіберсең дұрыс болады. Which is really low compared to the USA and Switzerland, showing 1%. Showing only 1%. Really хорошо, showing 1%. The remaining 10% is for other markets. Aldi is preferred by 85% of citizens of Switzerland, which is really big in contrast to other markets. Yeah. Other countries болу керек еді. Нет, да, other markets. The last 15% of the chart is approximately equally divided into three. Two, in comparison. Tesco, Albertson, and Walmart taking up, и Basic taking up. И мына жерге проценттерін айтасың. Tesco, Albertson, Walmart болса, Tesco қанша? 6,5-4 ба?
Всё. Ал percent дегенді там немен символмен қоса ештеңе етпей ма, или надо словами писать? Вот. Екі вариантта бола береді. Окей. Сол. Ну, уже мына жақта намного азырақ та қателер. Бір отырып жазған сияқтысың ғой. Бәрі үшеуінде. Так, естиміз бе? Новый эссе бастаймыз десек, қазір менде басқа не басталып кетеді. Давайте осымен бітіреміз да. Келесі уақытта осы қанша минут қалды? 7 минут қалды ма? Или 17 минут қалды? Соны компенсация жасасақ қалай? Көбірек эссе тексереміз қайта. Жақсы. Бола ма точно? Ренжіп жатқандар жоқ па? Ладно. Өз есе жазып келмеген, черт. Зато мына жақта отырмын ғой, бүйтіп көріп. Жақсы. Давайте. Рахмет. Сабаққа қатысқаныңыз Ничего, шығып кетпеші, бірдеңе айтамын. Сенде и так мен 17 минут уақытым бар ғой сен. Жақсы, жақсы. Давай. Я айта бер. Неғып өзінше болып екі аккаунтпен кіріп алғансың. Дұрыс қой, біреуінде запись жасаймын. Біреуінде запись жасаймын, біреуінде не. Записьті өшірдің ба? Болды ғой, өшіре берсей. Так, квадратив